Атырауда көп қабатты жатақтардың бірінен шатақ шыққалы тұр. Апатты үйдің қабырғасы қақырап, іргесі сөгілудің аз алдында көрінеді. Тұрғындардың емен есікті қаққандарына 10 жылдан асыпты. Нәтиже болмағандықтан көмекті бізден сұрайды. Амансыздар ма? Неге дүрлігіп жатсыздар? Посмотрите на зеленую, сколько помойка натуральная. Тут и мухи, тут вообще санпедстанция не приходит, никто этим ничего не занимается. Очень вас просим, что-нибудь хотя бы сделайте. Или выселяйте, или что, по квартирам ужасная сырь идет. Вот невозможно, постоянно делаем ремонт, это бесполезно. Вот. Грибок в каждой квартире, вот. Дети болеют. Түсіндім. Тұрғындардың тұрмыс сапасын түзетіп, кез келген әлеуметтік шиеленістің алдын алуды президент атқарушы органдарға қадап айтты. Бір кездері тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасы аясында бірнеше қалада көп қабатты үйлерге жөндеу жүргізілген. Шатырлар ауыстырылып, жертөле тазаланған еді. Сол қарқын жаңғырту болды ма, әлде жаңғырыққа ұласты ма? Жауаптылардың есепсіз есебін Гүлшат Арыстанбекқызы тыңдап қайтты. Төбеден қысы жазы су ағып, жаңбыр жапса да, қар жапса да, аяқ астына табақ қойып қоямыз осылай суыменен. Терезен айналасы міне сыр жап жасыл балдыр басып жүр. Не шөптер шығуы жақын. Атырау қаласындағы Баймұханов көшесінің бойында орналасқан бұл жатақхана 1973 жылы пайдалануға берілген. Ал жөндеу жұмыстары соңғы рет 1994 жылы жасалыпты. Пәтер иелері кооперативі болмағандықтан шығар. Қазір тұрғындардың өздері қалталарынан жырып, қабырғаны сылап, төбені жамап отыр. Бірақ бірліксіз істің бітуі қиынау. Ремонт жасаған сайын миллиондап ақшамыз құртатық. Ешқандай пайда жоқ. Төбеміз болса ағыватыр, трещина кеткен, неден бетоннан жоғардан. Сол бойынша қуалап, сырысы келіватыр. Фундаменті нашар болғасын, үйіміз болса қисайып тұр, түнде ұйықтаватырғанда құлақ қалса да біздер баламызды уайымдаймыз. Үйді осай тастарды жеватырғасын, біздің денсаулығымыз құдай білсін не болыватырған. Денсаулықтарын алаңдаған тұрғындар бірінші кезекте балаларға обал дейді. Мұндағы 47 отбасының әрбірінде 3-4 баладан бар. Қызымыз ай сайын ауырып қалады. Ай сайын инфекционияда жатып шығамыз, больницада хронический бронхит уже бізде. Больницада жатып шығамыз, көбіне екінің бірінде скорый шақырып жатамыз, екі күннің бірінде сосын поликлиникадан дәрігер шақырамыз. Жазда есік алдына отырайық десек, мына жерде отыра алмаймыз, мына су, иіс невозможно балаға отыруға. Үйдің жертөлесіндегі жағдай тіптен қиын. Қысы жазы іркілдеген надай жасыл су. Жаздайларында жағымсыз иіске үймелеген маса шыбынның да мазаны алатыны анық. Жить в доме невозможно из-за того, что... Мұнда өмір сүру мүмкін емес. Себебі маса мен мына жағымсыз істен бір құтылмай-ақ қойдық. Балаларымыз осының кесірінен ауру болып бітті. Осында тұратын тұрғындардың жалғыз арман тілегі, мына апатты үйден құтқарыңыздаршы. Тұрғындардың арызын жауапты мекеме өкілдеріне жеткіздік, ал олар жатақхана жеке меншікте, сондықтан әкімдік тарапынан апатты деп тану және қандай да бір жөндеу жұмыстарын жүргізу мүмкін емес деп отыр. Бұл үйлер қазіргі уақытта жеке меншік болып табылады. Сондықтан да тұрғын үй қатынастары туралы заңы бойынша тұрғындар бұл үйдегі мана күтіп ұстау жұмыстарын барлығы өздері жүргізу керек. Енді бұл жерде айта кететін жағдай 39-а үйі бізде қалада құлатылуға жататын тұрғын үйлердің тізіміне тіркелмеген. Сондықтан да қазіргі қолданыстағы заң аясында тұрғын үйлерді апатты жағдайда деп анықтау үшін бұл үй тұрғындары өздері мана мамандандырылған мекемелер бар. Сол мекемелерге жүгініп, қаражатын төлеп, үйге тексеру, техникалық тексеру жұмыстарын жүргізіліп, содан кейін үйді апатты жағдайда деп тану керек. Тұруға жарамсыз деп таныса, сонда ғана ол мекеме өзінің қорытындысын береді. Сол негізде ғана біз сол үйді апатты жағдайда екендігін анықтап кезекке қоямыз. Кезекке келген жағдайда ғана көшіру жұмыстар қарастырылады. Атырау қаласы бойынша қазір апатты жағдайда тұрған осындай 74 үй бар. Олардың алды 2003-2004 жылдары тұруға жарамсыз деп танылған. Яғни ол кезек жылжығанша тұрғындарға шыдаудан басқа амал жоқ. Тек оған іргесі сөгіліп, қабырғасы қақыраудың аз алдында тұрған көне ғимарат шыдас берсе.